Әйел деген ән салғанда әдемі, әлденеге тамсанғанда әдемі, қимай ғана қоштасқанда әдемі, қуанышпен қарсы алғанда әдемі, тана көзі жалт еткенде әдемі, ақ білегі жалп еткенде әдемі, көрген жанды өнегелі ибалы, қылығымен тәнті еткенде әдемі. Әйел деген мәз болғанда әдемі, көктем келіп жаз болғанда әдемі, алма бетін аяз сорса әдемі, кірпігіне қар қонғанда әдемі. Әйел деген гүл ашқанда әдемі, ұнағанда, ұнатқанда әдемі, мөлдіреген жанарында кей кезде жалғыз тамшы құлатқанда әдемі, жүгіргенде не жүзгенде әдемі, нәрестесін емізгенде әдемі, қонағына дастарханын мол жайып, дәмді асын жегізгенде әдемі, өзін біреу мақтағанда әдемі, арын адал сақтағанда әдемі, іштей ғана ғашық болып біреуге сыр ашуға батпағанда әдемі, түнде кейде күндізден де әдемі, сүйгеніне сүйгізгенде әдемі, бола берсін, бола берсін әдемі, бар қазақ әйелі шынында да әдемі. Қымбатты қызғалдақтай құлпырған қыз келіншектер, ақ жаулықты аналар, ақ шашты әжелер, 8 наурыз мерекелеріңіз тағы да құтты болсын. Сіздерді құттықтаушы София Садыққызы.